Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы. Және ағымдағы оқу жылында жобалар қатарына жаңадан қосылған менің өмірімде қолданылатын мақал мәтелдер жоба сайысында өтетін мүмкін мақал сайысының тұрақты жүргізушісі. Мақал мәтелдер ғасырлар жемісі. Халық ауыз әдебиетінде ерте заманнан бері келе жатқан өзіндік ерекшеліктерімен танылған халықтың асыл ойының көркем жиынтығы. Мақал мен мәтелдердің өміршеңдігі тіл көркемділігі мен мазмұнының тереңдігінде, есте сақтауға қолайлығында, аз сөзбен көп мағына беретіндігінде. Мақал мәтел адам тұрмысында болып жатқан алуан түрлі оқиғаларды, қарым-қатынасты қысқа тұжырымды тілде түсіндіреді. Айтылар сөзді ажарлап анықтай түседі. Сондықтан да халық сөздің көркі мақал деп ерекше бағалаған. Ата-бабамыздан қалған осынау қазынаны бізде келер ұрпаққа дәріптеп жеткізу үшін мектебімізде бірқатар жұмыстар жүргізуде. Солардың бірі үңгір мақал сайысы. Үңгір мақал сайысы менің өмірімде қолданылатын мақал мәселелер жобасының талабына сай 7-9 сынып оқушылары үшін дәстүрлі түрде сайыс форматында өткізіліп келеді. Бүгінге дейін 60-қа жуық оқушы аталмыш сайысқа қатысып, туған жер, ілім, ынтымақ, бірлік, еңбек, ағайын туыс, адалдық, адамгершілік тақырыптарында мақал мәтелдер жаттап, бір-бірімен сайысқа түсті. Қатысушылар сайыс кезінде жылдамдық пен тапқырлық таныта отырып, ауызша және ноутбук арқылы Learning Apps сайтында әзірленген цифрлық тапсырмаларды орындап, 4 кезең бойы сынға түседі. Сайыскерлердің тартысты ойын таразылайтын әділқасы мүшелері де сайланып, өздерінің шапшаңдығы мен әділдігінің арқасында сайыс жеңімпаздарын анықтауға атсалысады. Оқушылардың бойына ынтымақтастық, ашықтық, қазақстандық патриотизм және азаматтық жауапкершілік құндылықтарын дарыту мақсатын көздеген 1001 мақал сайысы зияткер оқушылардың ұтымды сөйлеуі мен өз ойын тұжырымдай алуына осылайша өз септігін тигізуде. Құрметті көрермен, сіз өз өміріңізде қаншалықты жиі мақал мәтелдерді қолданасыз? Осы жайды ойланып көрдіңіз бе?